Ауылыңда қария болса, жазып қойған хатпен тең дейді қазақ атамыз. Жалпы шал болып шау тарту бұл биологиялық процесс. Құдай ғұмыр берсе, бәрімізде шал болармыз. Ал қария атанып, ақсақал атану бұл рухани үрдіс. Яғни бұл жерде адамның білімі, тәжірибесі, пайым парасаты баста орынға шығады. Сонымен қайтсек қазыналы қария боламыз. Біз бұл сұраққа бүгін жауап іздемекпіз. Студиямыздың қонағы Алматы облысының құрметті азаматы, облыстық ардагерлер кеңесінің мүшесі Наурыз Қылышбаев ақсақал. Қош келдіңіз. Наурыз ата, қазіргі кезде қарияларды не мәселе толғандырады? Өзіңіз қариялардың өкілі ретінде. Деп қазіргі кезде қариялардың барлығын толғандыратын мәселе біреу ақ па деймін. Ол мына пандемиядан аман есен құтылып шығу. Жалғыз қариялар емес, бұл елдің басы деген. Енді сондықтан қарияларды бірінші өсе толғандыратын, бірінші кезекте толғандыратын осы мәселеме деп ойлаймын. Ал енді мына жастар тәрбиесіне байланысты сәл ойыссақ, бұл тұрғыда қай мәселеге баса назар аудару керек деп ойлайсыз? Жастарды тәрбиелеу мәселесі? Иә. Бұл енді бұл тек қана бүгінгі күннің мәселесі емес ол. Ол бүткіл адам баласы жаратылғаннан бастап өзекті мәселенің біреуі. Бейленді аманшылық болса, Әл-Фарабидің 1150 жылын тойламаймыз ба? Сонда сол кісінің сөзі бар емес пе? Тәрбиесіз өсірген... Тәрбиесіз берілген білім? Тәрбиесіз берілген білімнің пайдасынан зияны көп деген. Білімді әр түрлі жасқа келгенде алуға болады. Сырттай оқып, жанар, басқалай оқып, тіпті қазір білімді сатып алып жатқандар да бар. Ал тәрбие ол бөлек әңгіме. Мысалы, отан отбасынан басталады деген сөзді біз көп жыл анау айтты, мынау айтты деп келдік. Оны да айтқан Әл-Фараби екен. Отан отбасынан басталады. Ондағы мәселе отбасынан басталғаннан кейін оны құрған адамдардың орманы, арманы не деп ойлайсыз? Бірінші ұрпақ өсіру. Ол ұрпақтың тамағы тоқ, киімі көк болу керек, табыс болу керек, ауқат болу керек, байлық болу керек. Отбасын, ұрпақтың қамын ойлау керек. Ал енді Әл-Фараби айтады, сол отбасы жаңағы өзінің күйін күйттеп жүрген, біздің жақтырмайтын сөз бар ғой, өз басының күйін күйттеп кетті. Отбасында әркім өзінің отбасының күйін күйттейді, онсыз өмір болмайды. Ал енді сол өз отан, отбасынан басталған отанның мемлекеттік мәселемен ұштастырмаса, ол отбасында да түк болмайды дейді Әл-Фараби. Ол кезде ол кісінің түсін айтуындағы мемлекет деген бір қала. Қайырымды қала. Қайырымды қала, мысалы. Көшпенділер көшіп келіп жүреді, ана мынау, ал қаланы, тірлік бір-бірімен байланысқан. Соны байластыру керек деген. Бұл мәселе өзінің құндылығын Әл-Фарабидің заманында да жойған жоқ. Одан бергі жалғасқан замандарда да жойған жоқ. Бүгінгі күні ол да өзекті мәселенің бірі болып отыр. Мемлекеттік мәселеге адам өзінің отбасын толық дәрежеде қамтамасыз ете алғаннан кейін ғана араласа алады. Отбасы өзінің толық, мысалы, қажеттілігін шешіп, толық емес енді шешіп барлығын жат, ол отбасының міндеті. Үй салып беру, алдына мал салып беру, бөлек шықса еншісін беру деген сияқты. Міне осы мәселенің барлығы мемлекеттік мүддемен болу керек. Бір отбасы, а мемлекетте ондай миллион отбасы бар. Оның барлығының жаңағы бүгінгі сөзбен айтқандай бір мүдде, бір мақсат деген сияқты болсын, бір арнадан шығу керек қой. Сондықтан жаңағы әрбір отбасының жағдайын ойластырып, бір арнаға түсіру бұл мемлекеттің міндеті. Сондықтан тәрбиеде мемлекеттің міндеті деп түсінемін мен. Дей тұрғанмен тәрбиеде дәстүрлі қазақ қоғамында қалыптасқан ата әже институтының рөлі үлкен еді. Қазіргі мына жаһандану заманы дейміз, басқа дейміз, біз сол институттың рөлін төмендетіп алған жоқпыз ба? Ол институттың төмендетік десек, өзімізге тиеді. Жоқ, шындықты айту керек қой. Жоқ, өзімізге тиеді.
төмөндөтпөсөк десек акыйкаттан аттаган болабыз. Билдиңизби? Биз аны бүгүн төмөндөткөн жокпуз. Ие. Муну элде кайда заман эртеректен төмөндөткөн. Көрдүңүзбү? Мисалы караңыз. Анау мынау демей коёюн. Совет өкмөтүнүн алгачкы орнаган жылдары. Биздин улуттук азаматтарыбыз улуттун туташтыгын сактоо тууралуу өздөрүнүн оюн пикирин билдиргенде аларды Жапониянын тыңчысы деп жоопко тартты. Бул жерде эмне байланыш бар? Жапония кайда, казак кайда? А карасак байланыш бар экен. Өйткөнү биздин жанагы көсөмдөрүбүз улуттук бир туташтыгын калыптасам деген көсөмдөрүбүздүн көздөгөн максаты тилди сактоо, мадениетти сактоо, әдебиетті сақтау, жаңағы өзгеріске түскен тарихымызды түзету, оның кейін жаңағы ұлтымыздың несіне байланысты кәсіпкерлікті дамыту деген сияқты. Міне сол үшін тікелей кінәлайын десе үкімет батылдығы бармайды. Сондықтан Жапония менен тыңшы деп. А бұл дүние жаңағы Жапонияда күні бүгінге дейін сақтап келе жатқан. Бірінші класстан бесінші класқа дейін тек ана тілінде оқыту. Ана тілінде оқыту, мәдениетін үйрету, тарихын игеру, еңбекке баулу, салт дәстүрін сақтау. Міне осының барлығын ұлттық тұрғыдан игерген жас бала ертеңгі күні 6-шы класс көшкенде ол математик болғысы келе ме, физик болғысы келе ме, космосқа ұшқысы келе ме, я болмаса полковник болғысы келе ме, таңдау баланың өзінен. Бірақ ол еш уақытта өзінің ұлттық тілінен, мәдениетінен, әдебиетінен, салт дәстүрінен ажырамайды. Және басқа ұлттың бүткіл тілін жетік оп-оңай игеріп алады. Сол Жапония қазір әлемдегі көшбасшы мемлекеттің бірі. Бұл жағынан. Иә. Бұл жағынан. Енді қалғанын жағын айтпай-ақ қояйық. Сол сияқты Исландия деген мемлекет бар, кішкентай ғана. Біз оны әлемдік чемпионатқа қатысқан футболистерден барып көрдік. Оларда жаңағы 20-шы атасына дейін жаңағы тілін сақтау, мәдениетін сақтау. Біздің жеті атаға деп мақтанып жүрміз ғой. Олар 20-шы атаға дейін тілін сақтау, мәдениетін сақтау, әдептілікті сақтау. Міне сол елде министерство обороны деген жоқ, министерство внутренних дел деген жоқ, сот деген жоқ, прокуратура деген жоқ. Барлығы жаңағы отбасындағы тәрбие мемлекеттің тәрбиесімен өзінен өзі ұштасып жатыр. Түрме деген жоқ. Баяғы біздің атам қазақтың заманы сияқты. Солда қазір өркениетті елдердің қатарына қосылып отырған елдің бірі емес пе? Дәл солай. Оның барлығы не? Оның барлығы жаңағы мәдениеттің арқасы, тәрбиенің арқасы. Мен солай түсінемін. Яғни бізде қазір ата-әже институтын қалпына келтіру үшін не істелу керек? Жарайды, біз оны бұрын құлдыратып алдық. Енді не істемекпіз? Оны біз қазір жеке-жеке былай істейік, былай істейік дегеннен ештеңе шыға қоймас. Меніңше. Оны жаңағы Жапония сияқты мектепке дейін жаңағы детсаттардағы, сонан кейін жаңағы мектептің жаңағы бастауыш класында жаңағы айтқан кешегі қазақтың ұлт қайраткерлері көтерген мәселені, бүгінгі Жапонияның пәленбай 100 жыл өзгеріссіз келе жатқан мәселесі, ешқандай ешкімге еліктемей, соны қалыптастырса үкіметті тараптан, бұл бір 10-20 жылда біз бәрін қайтадан бастанып етеміз. Әже болғысы келмейтін адам жоқ, атанғысы келмейтін адам жоқ, бірақ біздің атаның мен әженің айтқан тәрбиесі 20 минутте баланы телефоннан алған тәрбиемен өзінен өзі айырбастырып жібереді. Қазіргі кезде ата сөзін былай қойғанда атаның өзінің мәртебесін жоғалтып алған сияқтымыз. Мына 1-ші қазан жақындаған кезде, мына қарттар мәселесі қозғалған кезде журналистер қауымы қарттар үйінің есіктерін барып қағып, жағдайларын біліп қайтамыз ғой. Сол кезде көреміз, қарттар үйінде қарагөз қариялар көп екен. Бұл да біздің сонда әу баста жіберіп алған қателігіміздің нәтижесі шығар. Бұл енді
Karttardın жаңағы қарттар үйіне барып енді тәуелді болып отырғаны бұл қазақ ұлты үшін кемшілік емес, бұл қасірет. Қасірет, дұрыс айтасыз. Бұл қасірет. Бұл бұған қазақты біз тікелей кінәлі деп айта алмаймыз. Бір жағынан кінәлі деп айта аламыз. Ал енді бір қазақ не болса да біреуден асып шығып келеді ғой. Қандай шаруа жаңалық шықса. Бұл негізінде қарттар үйі деген, монастырлар деген Еуропадан келген. Иә. Үлгі. Көрдіңіз бе? Біз соған еліктеп кеттік. Сондықтан бұл қасірет. Ал енді осының барлығы сол қарттар үйіне жаңағы орналасқан ақсақалдардың өздерінің де кезінде жіберген қателігі. Жіберген қателік деп айтсақ ауыр болар. Бірақ жаңағы Еуропаға еліктеу, орыс мәдениетіне еліктеу, дәстүріне еліктеу содан басталған дүние. Ал енді кейбірде біз сол елдің алдына түсеміз деп өзіміздің апанға түскенімізді байқамай қалатын оның салдарынан деп есептеймін. Немат Келімбет деген ғалым ағамызды білесіз ғой. Иә. Сол кісі өзінің ғана қара басының қамын ойлап жүрген егде азаматтарды шал деймін. Ал тұтас елдің тұтастығын, болашағын ойлап жүргендерді ақсақал деп атар едім деп жазған екен өзінің бір монографиясында. Иә. Шал мен ақсақалдың арасындағы осындай баға беруге сіздің көзқарасыңыз қандай? Мен енді деп осы берілген бағаға келіспеймін. Бауыржан Момышұлында да осындай сөз бар. Енді әркім өз пікірін айтады ғой. Иә. Мен де сол пікір айтсын деп келдіңіз ғой. Айтыңыз, айтыңыз. Дұрыс. Бүгін қазір еліміздің жетістігінің бір көрінісі бар. Пәленбай жетістік деген. Адамдардың саны өсті. Бұрын орташа есеппен 60, қазір 73. Келешекте 75-ке жетеміз деп талпынып жатыр. Сонда қалай ойлайсыз? Шал көбейе ме, әлде ақсақал көбейе ме? Биологиялық тұрғыдан алсақ шал көбейеді. Шал көбейеді. Иә. Yeah. Ал енді жақсы өмірден өткен әжелеріміз 30 жылын болғанша осырақ шалын болған жақсы деп айтады. Дәл. Yeah. Олғандай сонда сөз. Оу шалым оу. Не қауқарың бар деген әженің сөзі құлаққа қалай естіледі. Бүгінгі ой кемпірім ау бәйбіше бүгінгі мына қоңыр шайың дәмді болды деген сөз қалай естіледі. Сондықтан мен шал деген сөзден ешқандай бір кемітушілік көріп тұрған жоқпын. Жаңағы кісілердің айтқан сөзі жаңағы әркім өз басын күйттеп кетті дегенге мен шыққан сөз ол. Әл-Фарабидің айтуында әркім өз басын күйттеу керек. Өз басының қамын ойлау керек. Алдымен өзін адам жағдай жасап алмайынша. Өзінің отанын бекіту керек. Жаңа отбасын бекіту керек. Ешкімге тәуелді болмай, ешкімге кіріптер болмай, ешкімге қолын созбай. Сонан кейін барып мемлекеттік дүниемен оны байланыстыру керек тығыз. Сол кезде отбасы да мықты болады. Сол кезде мыңдаған, миллиондаған отбасынан жиналған, құралған мемлекет те мықты болады. Ал енді жаңағы ақсақалдарды деп жатыр ғой. Қазір енді ондай ақсақалдар жоқ емес, бар. Мемлекеттік тұрғыдан қамын ойлап жүрген. Қазақстанның аумағын алып отырсақ, мына ұлтаралық сипат алып кеткен бір шиеленісті кезеңдер болды. Қордайдағы дүнгендер мен қазақтардың арасындағы мәселе. Сондай ақ Алматы облысында Ұйғыр ауданында осы таяуда ғана осындай бір мәселелердің шеті шықты. Жалпы осындай оқиғалардың кезінде бізге сол көп жасаған ата әжелеріміздің ақылы керек болып тұрады. Бірақ өкінішке орай біз соны бұқаралық ақпарат құралдарынан естімейміз, көрмейміз. Неге аға? Бұл енді енді ана жерде Дунган деп отырсыз, мына жерде Ұйғыр деп отырсыз. Қазақтың осы жерінде бұдан жүздеген жыл бұрын, мың жылдарда бұрын барлық ұлттың өкілдері болған. Иә. Yeah. Барлығы тату тәтті өмір сүрген, қойы қоралас деген сөз бар.
ondayı dünya ötken, ötken, bırak keyin kezde sayasat degen kırsat bunday yerde. Sayasat kırsken yerde jağı birevde beri tartıp, birevde arı tartıp bastılgan yerde bunday mesele çıkmay turmaydı. Bu kengestik zamanda da çıkkan, bu orsların patşa zamanda da çıkkan. Alalağı degen men bölüp alda bilip ber degen. Bölüp alda bilip ber degen bu sonun kalgan jaŋgırşağı. Bunu ülken bir keremet mesele dep aytuğa ağız bormaydı. Sol jerdegi jağı keşegi bizde osındaydı boldurmak için koğamdık uyumdar boldu. Mekteplerden bastap. Mine sol solardın jumısının elsirevinden çıkan dünya. Endi däl sonday kezde atasözü bizge asa kajet koy. Däl sonday bir şiylensiz kezinde nemese buğan deyinde jer satu meselesi degen әңгіме қозғалғанда tağı da sol jastar keyin mina köp balалы аналар алдыға шығып кет. Аталарымызды, әжелерімізді көрмей қаламыз деймін да аға сол кезде. Аталар артта қалып, әжелер алдыға шығыпты дейсіз ғой енді баяғы. Енді сөйтіп те келтірсек болар, иә. Ата мен әже атағына ие болу үшін кем дегенде 50 жыл, 60 жыл өмір сүреді. Немере көреді. Иә. Ең бірінші отбасын құрғанда, семья құрғанда бірін-бірі таңдап сүйді. Таңдап қосылады, сүйіп қосылады деп жатады. Жастар. Сондағы олардың мақсаты не? Олардың мақсаты ұрпақ өсіру. Ұрпақ өсіру. Ұрпақ өсіру. Қалай өсіру? Бұл екеуін қатты ойландырған дүние. Мысалы айтайық, қазақтың жаңағы жақсы бесік жыры бар. Құрғыңды майырып, түнде жылқы қайырып жігіт болар ма екенсің? Айыр қалпақ кейісіп, ақырып жүріп тиісіп, батыр болар ма екенсің? Иә, бармақтарың майысып, түрлі ой ойысып, шебер болар ма екенсің? Ұста болар ма екенсің? Таңдайларың тақылдап, сөйлегенде сөз бермей, шешен болар ма екенсің? Ұлы тоқта, топта күрескен балуан болар ма екенсің? Бал қайнатып, шай ішкен қазық кертіп жал жеген асты болар ма екенсің? Ұзақ жасап көп көріп басты болар ма екенсің? Сонда жаңаға жаңадан үйленген екі жас ұзақ жасап басты болса ең бірінші кімге басты болады? Ол өзінің ұрпағына басты болады. Басқандары елге басты болады, ұрға басты болады, елге басты болады. Міне сол жаңаға көшеге шыққан еркектен бұрын алға шыққан өзінің баласын тәрбиелегенде алдымен осындай бесік жырын айтты ма екен? Ай, мәселе сол айтқан жоқ ол. Айтса, жаңағы батырдың анасы атанса, шешенің атасы анасы атанса, асты кісінің анасы атанса, басты кісінің әжесі атанса, ол шалын үйге отырғызып қойып, өзі көшеге шықпас еді. Бұлардың көшеге шығуға себеп беріп отырған жаңағы саясатқа араласқан теріс пейілді топтардың қарекетіменен шығып жатыр. Керек болатын болса солардың қаржылауымен, айдап салуымен шығып жатыр деп оны біз ішіміз сезет, көзіміз көріп те жүр, біліп те жүрміз. Біз осыған дейінгі хабарларымызда Наурызаға жалпы еркектердің ез болып кету себептерін іздеп көрдік. Бірнеше сұхбаттасушы кісілермен сөйлестік. Сонда барлығы айтады, бұл ер баланың кейін отбасын құрғаннан кейін бар билігін әйелінің қолына ұстатып жіберуі кезіндегі ол бала күнінде әкесінен алған тәрбиенің әлсіздігінен деп жатады. Сіздің пікіріңіз қандай? Қазақта 13-те отау иесі деген сөз бар. Жаңа өзің айтқан медициналық түрген, биологиялық түрген 13-ке толған ұл да, 13-ке толған қыз да, биологиялық тұрғыдан
bir ana, bir äke atanatın jağdayı bar. Bırak oğan, sol kezdegi qoğam bizdin ata babalarımız ruxsat bermegen. Nege? Aqıl toqtatsın degen jar. Aqıl toqtatsın. Jawapkerchilik ösüsün degen. Sondıktan olar qanday mektepten ötet? Hazırda institut joq, texnikum joq. Ol äkenin tärbiyesi, ol şeşenin tärbiyesi. Kızlar için ol jengenin tärbiyesi orını bir bölük. Jezdenin tärbiyesinin orını bir bölük. Er balanı erlikke bağlıytın ağası bolğan, ustazı bolğan, kız balanı tärbiyeleytin jağı jaqsı jengesi bolğan. Ana belge salı sarılardın bir ölüm var emes pe? Kalmadı basta belbeu, basta bürük belde belbeu, jengesin kızda oldun silay silay dip. Ana kız ben kezdesu üçün, ana kız ben tildesu üçün jengenin tilin alı kürük. Tilin tabı kürük. Al jenge de körüngenge özünün kayınsınlısın kezdestire bermey, onun kanday erekşelik var. Ezbeken, ermeken degen tandau, solay bastılgan. Bu ülken mektep. Bu ulttuk mektep. Meni biz sol ulttuk mektepten ayrılıp kaldık. Kazir tipte, keyin gidipte Sovet mektebin amandap jatırmız koy. Ol Sovet mektebi de jaqsı et. Ütkeni Sovet mektebin kazir evropalıklar paydalanıp jatır. Al biz kerisinşe Bologna me sol mektepke kettik. Al ol Bologna mektebinin tajirbesi tek qana bilim beru ya oqıp al ya satıp al. Tärbiye yok bunda. Yani biz osu neden ayrılıp kaldık. Bunu kaytadan kalpına keltiru oñay emes. Qoğamda pikir var. Now kurulgan aksakaldar kengesi, ardagerler uyumu degen uyumdar biliktegilerge jaltaq bop baratır degen. Nemese hazırgı qariyalardın sözünün duası jok degen dey sınıy pikirler var. Ne aytasa? Енді ол ардагерлер кеңесін бұл жерде айыпта орынсыз. Жалтақ бола ма, басқа бола ма, тәуелді бола ма? Мәселе онда емес. Қазір біздің елімізде білген кісіге жақсы бір ұран бар. Бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ деген. Егер жаңағы биліктің де көздеген мақсаты мен ардагерлердин көздөгөн максаты, ар бир отбасынын көздөгөн максаты менен мүндөсү бирден чыкса, онда турган иштеңе жок. Аны менен да сонтон мен ардагерлер кеңесине өкпөнү айтып айткан кыс айта берсин, мен будан энди үндөмөй кутулайын. Дарса. Sözü dualı qariyalar azayıp ketti deydi ağa. Sözü dariya azayıp ketetin sebebi ol endi şındık. Kezinde qariyaga da auditoriya kerek qo. Ya. Yeah. Mısalı osı oblısqa bir akademik kese atı çıqqan onu men kezdestir uyumdastırat. Leksiyasını tıңдайды, dərsini tıңдайды. Al kezinde aqsaqallardın auditoriyası ol kay yerde? Ol Kazak'tın jağı soğun basından keyingi әңгімеге асықпай отырып таңата айтатын. Ол төбе басында кездесу, алқалы жиын. Алқалы жиын. Мысалы кешке жақын болсын, кертелігеш ауылда тіршілік жасап жатса, ауылдың ақсақалдары төбеге шығып бақылап тұратын. Кім не істеп жатыр? Кім қандай тірлік жасап жатыр? Onun kiyen onun kündürlükte bağasını berip, onun kiyen oy boy qariya töbe basına çıkıptı, ne aytar eken dep jinalatın. Soğun bası kezinde ballarga kitap okutup, jağı asiresi batırlar turalı, sol okuğandarın bir memin, son jağı er targın, qoblandı, alpamıstı okup jatkandı, kegende bir yerden toqtay qalat, ey, jirin qayta okşu dep. Қайта оқимыз. Жоқ, ол олай емес, былай деп сол кезде
Anavalge düzetüden çıkan bizden okuluklarga girgen ayınma olay olmasa o bulay bulatın deyip şınlığın olara aytkan da biz tan kalatın biz. Mene. Sondan olar sonday bizde düzetip oturgan da biz olardın elde kayda bizden biliminin joğarı biliminin joğarlığı diplomen ölçülbeyt. Öresinin kengdigi biyiktigi sonun kiyin barıp sonu estigenden kiyin ikinci ret özünen özün jağı aksakallardan izdeysin qariyalardı izdeysin. Al kazır onday joq qo. Misalı 5 qasır jırlaydı degen kitap qay vaqta çıktı. Osıdan 20 yıl burun çıktı. 20-30 yıl burun. 25 bin dana men. Al kazır 25 bin dana men kitap çıkarıp jatkan kim bar deñiz? Kim bar? Qanday qayratker bar? Qanday danışman bar? Eñ ülken taralım 3000 5000. 3000 5000 ol jağı jeke basın küyttep jürgen aqsaqallardın qatarındağı. El qamın oylap jürgen. Bizdin kitaptarımız 500 anadan çıkat da buyustum. Özün tuğan tuğsqanından artılmaydı. A 25. Qazirgi balalardı kitappen tärbiyelew mümkin ba ağa? Kitappen tärbiyelew mümkin. Kitappen tärbiyelew mümkin. Eger sol kitap talqığa tüsetin bolsa. Burunguday da jağı oquşlar konferensi dep jatadı go, şiarlı konferensi. Her bir geroyin sol geroyina sıngırıp onun jağı jetekşileri osınday osınday dep tärbiyelep her bir jağı oqılğan jerde mini teatr. Misal Muhtar Öwezovtin Eñlik Kebekti koyganda awılda kiz üydi koyganda o jerde 500 000 körermen bolğan joq şığar. 50 bolmasa 100'den aspağan şığar. A biz kazır däripteu üçin abizden bir auditoriya jinawımız kerek 10 000 anawmaw dep. 10 000 auditoriyada aytılğan söz ol tärbiyelik mäni başqaça bolmayt. Ol şoq oynalıp ketet. Al eger jağağa sözü dubala qariyalardın auditoriyası 20'dan 30'dan klastın sınıfı sıyaqtı əngmeler ötküsse bolat. Ya qazaq aytat suudı da siñetin jerine qıyat. Ya. Sol siñiretin jerge barsaq kitappen tärbiyelewge bolat. Ya. Kitappen tärbiyelewge bolat. Mana alıp kelgen kitaptarıñızdıñ içinden körip oturım, mana adeptilik akeden degen naq bizdiñ bağdarlamamızğa kerek kitap sekildi. Osının qabıldawı qalay boldı jalpı? Oqırman tarapından. Endi onu men qabıldaw bolğan qalay bolğanın ayta almayım. Kaşan çıkan edi bu? Bu endi ertelikte çıkan kitap. Oy alğaşkı çıkan mına go oynama balam oylangım degen çıkan kitap. Bunun endi okurmandar köp dep ayta almaymın. Bul endi jaŋa aytıp atırım go. Taralmazak. Taralma tuğan tuğsqanından dostlarından aytılmaydı. Olar endi senin jazgan kitabın mine jeri durs eken dep ayta koymaydı. Жақында жандар болғаннан кейін. Оқырмандар талқылауында көп болмайды. Менің мына Тағзым деген кітабым менен Тәттібай мерген деген кітабым 1000 дана мен шығып, облыстың барлық кітапханаларына тарады. Мен сол кезде әр жерден жақсы пікір алдым. Мына кітаптар облыстық кітапханаларға басқа жерлерге тараған жоқ. Ал мына соңғы кітаптарым таралды, одан әжептеуір пікір алып, өзім де былай қанаттанып қалдым. Kitabınızdın alğaşkı okurmandar kim? Özünüzdün otbasınız ba? Negizinen otbası, joldaş, joran, ağayın, tuz. Dar boldı. Sayt odam mı jağa? Endi 3 kitabım kazır oblıstın barlık kitapkanalarında bar. Tağzım degen, Tattıbay Merген degen, odan kiyin mana jaqından çıqqan Jaŋatılap jastar degen. Nawruz aga, mana ult qamın küyttep jürgen belgili derecede oy pikirin bildirip jürgen azamattardın urpaqtarı ana tilin bilmey qalat, salt dasturden beyxabar qalıp qalıp jatat. Osı tırğıdan alsaq, sizdin urpağınız qanday? Bäri qazaq tilinde söyleyme, nemere şöbereleriniz? Menin ul qızlarım söyleyd. Nemerelerim söyleyd.
Әдебиетті мен неге келгенде мына осылай екеуміз сөйлесіп отырған. Ауыз екі тілде. Ауыз екі тілде. Аха. А бірақ мына әдеби тілде, ғылыми тілде сөйлейтіндер аз. Неге аға? Неге дейсіз ба? Оған мен айтып отырмын ғой жаңағы. Менің қанша үйреткенімнен қарамастан жаңағы телевизордан көрген мультфильм, интернет, телефон қалтасындағы. Соның менің айтқанымды теріске шығармаса да жойып жібереді. Бізден жасы біраз үлкен азаматтар, 5-10 жас үлкен азаматтар кезінде орыс тілін білмей, қызметке ілбейтін болғаннан кейін орысшаны өз бетімен үйреніп, орысша оқыған қазақ жастарынан асып кеткен. Қазір сол талап қазақшаны білмегендер, қазақша сөйлемегендерге сондай шектеу қойылатын болса, біраз өзгеріс болады. Бірақ тілді үйренер қазақша сөйлейді. Одан ол таза қазақ болып кетпейді меніңше. Қазақ қазақ болу үшін салт-дәстүрді білу керек. Біздің ең күшті құралымыз бетке ұстар, алдыға ұстар бағызым, ұлттық салт-дәстүр. Салт-дәстүрді бала анау бесікте жатқаннан біліп өскен дұрыс қой. Иә, мінекей, осында. Мысалы айтайық, жаңағы айтып отырсыз, немере туралы сөйлеп отырсыз. Орыстарда внукпен шектеледі. А бізде немере, шөбере, шөпшек, немене. Әрқайсының өзінің орны бар, әрқайсының өзінің тарихы бар, жолы бар. Шөбере боп есептелген кісі біздің ана немере деген баланы сыйлау керек. Немене деген шөбереден сыйлау керек. Олардың ертең ата-енесі болады, олардың жеңгесі болады, олар бір-бірімен бөле болады. Әрқайсының өзінің жолы бар, дәстүрі бар. Сол сақталған кезде, сол салт-дәстүрдің құндылығы асқан кезде, оның барлығы қазақтың тілімен келетін дүние. Орыстың тілімен емес. Кәдесі бар әрқайсының. Соның бәрі сақталған кезде біз нағыз кешегі атам қазаққа жақындаймыз. Сіз көрген тәрбие мен сіз ұрпағыңызға берген тәрбиенің арасында айырмашылық көп пе, аға? Айырмашылық көп. Жақсы жағына қарай ма бұл? Екі жағы бірдей. Біз көрген тәрбие өзіміздің заманымызға байланысты отаншыл бол, интернационалист бол, адал бол деген мәселелер болды. Ешкімнің алажыбын аттама, мынау деген мына жасағаның обал болады, мына жасағаның қиянат болады деген тәрбие алдық. Қазіргі тәрбие бұлардың бәрінен бас тартты деп айта алмаймын, бірақ бизнесмен бол, бай бол, ақша тап. Жеке бастың қамын. Дегенмен кетті. Ал енді бай бол, ақша тап деген жердің ар жағында сауда сақал сипағанша деген сөз өзінен өзі шығады. Бірін бірі алдау, бірін бірінен асып түсу, біріне бірі есесін жібермеу деген. Бұл бүгінгі тәрбиенің нұқсасы да бар. Міне біз осыдан сақтануымыз керек. Біз әлі де болса, біз енді егемендікті алғанда не үшін қуандық? Не үшін тойладық? Социализм кезіндегі өміріміз жаман болмай тұра, тәуелсіздікке біз қуандық. Алғашқы қиыншылығына төтеп бердік, төздік. Ондағы мақсат ұлттық болмысымызды сақтау, ұлттық тұтасымызды сақтау. Ол жаңағы тәрбие арқылы сақтамасақ, біз жаңағы артық тапқан ақшамызбен басқамен сақтай алмаймыз. Әйел адамның жаңағы баласын тәрбиелеудегі мақсаты не? Ол өзінің күйеуі таңдап алған жарынан балаларының асып түсуін алдын ала ойлайтын, тілейтін қарекет. Аналардың қарекеті. Сондай қарекетпен айналысқан ана өзінің күйеуін кейбіреулер айтқанда езі қылуға тырыса ма? Тырыспайды. Ал жаңағы тапшылыққа келгенде,
жаңа әйелдер алға шығып кеткен кезде. Ол кеше басталды. Иә. Кеше басталғанда жаңа еркектер жұмыссыз қалды. Табыс жоқ. Басқа ұлттың өкілдері сияқты біленіп соғатын қазақтың намысы жібермейді. Кейбіреудің амалсыздан үй күшік боп үйдің күзетіп отырды, әйелдерді алып орбалдап, дүниежүзін аралап табыса келді. Міне, содан басталды ол кісілердің жаңағы екпіні. Ал енді сол қабілетін білген жаңағы кейбір арам пиғылды жолдан қосылған саясаткерлер оларды көшеге шығуға тырысуын қазір мінекей тоқтатпай жатыр. Сонда қайсы бізге қорқынышты? Көшеге шыққан әйелдер ме? Жоқ, болмаса соларды айдап салып отырған еркектер ме? Саясаткерлер ме? Міне мәселе ғой. Қару ретінде қолданып отыр ғой. Қару ретінде қолданып отыр. Жалпы атаның балаға көңіл толмауы заңды құбылыс. Әй, қазіргі жастарды қойшы деп жататын қарияларды естейміз. Қолыңызға құдірет берсе, нағыз осы жастарға байланысты нені өзгертер едіңіз аға? Енді мен жасым 80-ге келген адаммын. Менің қолыма ондай құдіретті енді ешкім бермейді. Сондықтан бірдеңені өзгертуге менің қолымнан ештеңе келмейді. Бірақ еліміздің келешегін ойлаған, ұлтымыздың бір тұтастығын ойлаған, жаңағы мәңгілік елге талпынған елдің бір мақсат, мүддесін, мақсатын, болашаққа деген үмітін бір жерден шығаратын үкімет оны жақсылап кеңінен ойластыру керек. Жақсылап. Ең бірінші, мен айтар едім, жаңағы отбасының тәрбиесі. Қазір енді мынау сайлау алды түсіп жатыр ғой. Анандай программа, мынандай программа, мен көбісімен таныспын. Соның ішінде бәрі орындалады. Анау салынатын жолда, анау сырттан келетін инвестиция бәрі келеді. Бірақ соның ішінде ең орындалуға қиын болып түсетін жаңағы ұрпақ тәрбиесі. Үлкендер бата береді. Батаның үлкені өсірген ұлың сесті болсын, қызың текті болсын дейді. Онан кейінгі батаның үлкені өз қатарының алды бол дейді. Сол баланың сесті болу үшін, өз қатарының алды болу үшін жүйелі тәрбие керек. Ол жүйелі тәрбие кезінде кешегі патшалық үкімет, кешегі тоталитарлық партия билігі айыптаған рушылдық қаншалықты дұрыс екенін өмір көрсетеді. Оның барлығы кезінде ол сол жаңағы отбасы, ру басылардың үлкен жүйеменен жүргізілген тәрбиесі болған. Ол кезінде өзінің жемісін жегізді. Қазақ елінің жаңағы біріктіруіне басқалай. Енді қайтып ол жүйені ешкім енді аңсап отырған жоқ. Сол жүйеге ұқсас дүниені үлкен қамқорлықпенен көп болып ойластырып, мемлекеттің қолдауыменен қазір шешу керек. Ол мысалы соның алғы шарттары басталды ғой деймін. Өйткені қазір мынау білім саласындағы мұғалімдерге, жаңағы балабақшаларына жасалып жатқан қамқорлық. Онан кейін жоғарғы оқу орындарында бөлініп жатқан қамқорлық осы жіберілген олқылықтардың бәрін орнына келтіруге бағытталып жатқандай ма? Бағытталып жатты. Енді оны ары қарай жалғастыру соның қолына тиген азаматтардың жауапкершілігіне, біліктілігіне сын болады. Сын болады. Ақсақал, біздің хабарымызға берілген уақытта мәресіне жетіп қалған екен. Сұхбатыңызға алғыс білдіремін. Ұрпағыңыз текті, сесті бола берсін. Рахмет. Үлкенді сыйлау, құрмет көрсету қазақ халқының айнымас дәстүрі. Атаңа не істесең, алдыңа сол келеді дейді. Хабар барысында қариялар көңіліне қаяу түсіріп алсам, кешірім өтінем. Барлығымызға ақсақалды қария болып, еліміздің қамын күйттейтін жағдайға жету жасын.
Кымбатты көрермен, сіздермен болған әкелердің әңгімесі хабар. Эфирде есендікпен жолығайық.